Өткен жылы елімізге 15,1 триллион теңге инвестиция тартылған. Бұл алдыңғы жылмен салыстырғанда 7,9% артық. Премьер-министр Алихан Смаилов шетелден тікелей инвестиция тарту бойынша өткен жылғы жұмысты қорытындылап, осындай мәлімет жариялады. Үкімет басшысы инвестиция тарту жөнінен тау-кен өнеркәсібі, ауыл шаруашылығы, көлік және қоймалау сияқты салаларда өсім тіркелгенін айтты. Алайда экология және табиғи ресурстар, мәдениет және спорт министрліктерінде ең төмен көрсеткіш байқалады. Өңірлердегі жағдай да мәз емес. Әсіресе Ұлытау, Атырау, Жамбыл облыстары артта қалған. Премьер-министр Ұлытау облысында құны 27,1 миллиард теңге 5 ірі жоба жүзеге аспай қалған атап өтті. Сондай-ақ Атырау облысында да өңірдің әлеуетімен қорлары толық іске асырылмаған. Алихан Смаилов инвестиция тартуда көш соңында қалған облыс әкімдіктерінің жұмысын сынға алды. Сіздердің инвестицияларыңыздың нақты өсу көлемі 1,2% құрады деп жаңа айтып отырсыз. Негізі, ол жақсы көрсеткіш емес, қарқын 10%-тен жоғары болу керек. А сіздер артқа тартып отырсыздар. 1%, 0,5%, 2% деген ол деген сөзіміз жұмыс дұрыс атқарылмай жатқан деген сөз.